Хотите сниматься в кино? Бабой-Ягой? Нет, не Бабой-Ягой. Хочу, а что? Вы читали о Жанне д'Арк? А как же? Она кто? Француженка? Народная героиня. Конечно, читала. А что? Вот и хорошо. Будем делать кинопробы. Угу. Что будем делать? Кинопробы. Ну что вы? Стоит ли беспокоиться? Я и так согласна, без кинопроб. А че он смеется? Не обращайте внимания. Правда, правда, согласна. Только я не артистка. И хорошо, мне это и надо. Я не эффектная. И прекрасно. И я замужем. А это я уже знаю. Адасып кетпесін деймін. Нормально. Так, Майра, мынау менің палшаным. Екеуміз армияда бірге болғанбыз. Действительно жүргенбіз, ол бөлек әңгіме, кейін айтамыз. Так, Майра, қандай тамақ бар? Тамақ бізде бар, міне, тыңдаңыздар. Бірінші блюдоға бар бізде көкше шорпа, пельмени, щи, борщ бар. Екінші блюдоға бешбармак, лагманы, бифштексы, бефстроганов, котлеты, манты, пловчик, хамбилиган, фен бар я. Қайсысы? Қайсысы? Түсінбей қалдым мен. Читай. Тыңдаңызшы, жақсылап тыңдап алыңыздар. Міне, бізде бар бірінші блюдоға бар көкше шорпа, пельмени, щи, борщ. Екінші блюдоға бар бешбармак, лагманы, бифштексы, бефстроганов, котлеты, манты, пловчик, хамбилиган, фен. Қайсысы? Айтса, дос. Ұзын тамақ па, не мынау? Осы босағаға түскеніме 13 жыл болды. Біреуінің бетіне тіке қарап сөйлеген емеспін. Ләм, мим деп аузымды да ашқан емеспін. Менен кейін 2 келін түсті. Сонда да қолым ұзарған емес. Тамақ күйеді, Айсара кінәлі. Басқа бірдеңе болады, Айсара кінәлі. Бәріне Айсара кінәлі. Ал, маған айтып жатсыз ба? Әрине саған айтып жатырмын. Бәрекелді, олай болса, Айман қыз кішкене сыңсыла. Мен саған айттым ба? Қаңсыла дедім. Жоқ, қаңсыла демедім, сыңсыла, сыңсыла. Сыңсыла айта ма? Сыңсыласай? Сыңсыла демейді ғой. Сыңсы деп айтады ғой. Жарайды. Мен аузыңнан ешек деп білген ба, немене? Ізі қалып кеткен сияқты. Сыңсы деп айт. Ойбай, Әсия Мұқтыбір апам хабарласып жатыр. Әй, бейшара, көрдің бе, бір күнде шыдаған жоқ. Жауап бер, бірақ жалпылдаушы болма. Әй, несіне жалпылдайым? Қазір сыбағасын берем де телефонды қоя салам. Жарайсың, қане көрсет өнеріңді. Көрсетем міне. Алло, Мұқтыбір апа? Ау, жаным. Айша, қортығым, амансың ба? Тірісің бе? Тірімін, апа, неге олай дедің? Әсия да тірі ме, жаным? Иә, тірі. Не болды, өлді деп естіп пе едің? Дым түсінбедім ғой. Жоға, жаным, Құдай сақтасын, Алла ұзақ өмір берсін, қортығым. Жаңа Қазақстан, жаңа Айсара. Енді бәрін өзгертем. Айсара, көтіңді қысса? Қыссаң, қыс құтсы. Мен Айсараға осылай айта аламын. Теріскейсің ба не? Теріскеймін мен. Сен маған ауыздан кетсең, Сен неғып маған айғайлап тұрсың? Басым ауырып кетті. Мен айғайлап тұрған жоқпын ғой саған. Сен айғайлап тұрсың. Мен адам сияқты түсіндіріп тұрмын ғой саған, адам сияқты. Көтер анауыңды. Бес ешмей аузы бар ғой. Басқа қатын ау. Қайдағыны айтпашы. Өлтіресің сен сосын мені. Немене түтін болып кеткен мына жер зайбал.